Төл ақшамыз нығая түсті. Бүгін ішкі нарықта доллар мамыр айынан бергі ең төмен бағаға саудаланды. Отандық ақпарат агенттіктер таратқан мәлімет бойынша айырбас пункттерінде таңертеңгісін шетел валютасы тіпті 325 теңгеге дейін түскен. Әрине, барлық пункттерде мұндай біргелкі баға жоқ. Кейбірі әлі де болса 333 теңге деген межеден төмен деген жоқ. Айта кетейік, Қазақстан валюта нарығындағы сауданың жалпы көлемі бүгін 190 миллион доллардан асты.